Британ кәсіпкерлері сауысқаннан сақ болып алды, деп жазады Independent тілшісі Дэвид Милликен. Deloitte консалтингтік компаниясының директеріне сүйенсе, қаржы нарғындағы өзгерістерге тәуекел етуге тырысқандардың саны соңғы 10 жылда болмаған деңгейге төмендеген. Корпорациялар Brexit процесінің оңай тимейтінін жақсы біледі. Осыны ескерген олардың талпынысы рецессиялық деңгейде, әрі шығынды қатаң бақылауға көшкен. Deloitte компаниясының бас экономисті Иэн Стюарт осылай дейді. Консалтингтік фирманың сауалнамасына Ұлыбританиядағы ірі компаниялардың қаржы директорлары қатысыпты. Бұл кәсіпорындардың нарықтағы жалпы құны 390 миллиард фунт стерлинг. 8-ші және 24-ші қаңтар аралығында жүргізілген сауалнамаға қатысқан 110 компанияның 78% Brexit болашақта ел экономикасына зиянын тигізеді деп санайды. Тағы 10% экономиканың ілгерілейтінінен үмітті. Еңбекқор жапондардың қартайғанда заң бұзып түрмеге түсуі жиілеп барады. Соңғы 20 жылда күншығыс елінің қариялары жасаған ұсақ заң бұзушылықтар саны күрт көбейіпті. Бұл келеңсіз құбылысты BBC тілшісі Эд Батлер зерттеген екен. Журналист өз репортажында 69 жастағы Тосио Такатамен болған сұхбатты ұсынады. Қария кедейліктің шырмауына түскен соң түрмеде жан баққысы келгенін айтады. Зейнетке шыққанда қалтамда көк тиын қалмады. Сол кезде түрмеге түссем, әйтеуір қарным тоқ болады ғой деген ой келді. Осылайша бір велосипедке міндім де полиция бөлімшесіне келіп, ұрлық жасағанымды айттым. Жоспарым ойдағыдай жүзеге асты. Деп ағынан жарылған қария бір жылдан кейін бостандыққа шыққан соң тағы да қылмыс жасағанын айтады. Егер 1997 жылы 20 қылмыстың біреуін жапон зейнеткерлері жасаса, енді әрбір 5-ші қылмысқа аға буынның қатысы бар. 2016 жылы 65 жастан асқан 2500 жапондық түрмеге қамалған. Токиодағы жапондық зерттеу орталығында жұмыс істейтін австралиялық демограф Майкл Ньюманның сөзінше, мемлекеттік зейнетақы қариялардың күнкөрісіне жетпейді. Бұған дейін ежелден қалыптасқан дәстүр бойынша жастар қартайған әке-шешесін өз қамқорлығына алатын. Соңғы 10 жылда жапон үкіметі ескі түрмелерді кеңейтіп, жаңасын салуға қаржы құюда. Дене шынықтырумен күнделікті дене еңбегінің қайсысы пайдалы? Амстердам университетіндегі Питер Коэнен басшылық ететін бір топ ғалым осы сауалға жауап іздепті. Зерттеу жұмыстарының нәтижесі туралы француздық Монт басылымынан оқи аласыздар. Материал авторы Сандрин Кабьюдің жазуынша, дене белсенділігі кәсіби деңгейде болса да, демалыс кезіндегі қимылдар секілді пайдалы емес екен. Мұндай парадоксқа дәлел ретінде авторлар бірнеше гипотезаны алға тосады. Біріншіден, жайғана дене белсенділігінің қарқыны төмен немесе уақыты ұзақ болуы мүмкін. Ал бұл көрсеткіш кардиореспираторлық жүйе мен жүректің жұмысын жақсарта алмайды. Сондықтан аз уақытқа созылса да, қарқынды дене қимылдарының тиімділігі зор дейді авторлар. Сонымен қатар, кәсіби белсенділік жүректің жұмысына артериялық қан қысымына кері әсер етуі мүмкін. Әрі жұмыс кезінде адам ағзасының қалпына келуіне уақыт жеткіліксіз, деп жазады Кабью. Бұған қоса кәсіби жүктемелердің бейберекет тамақтану, шылым шегу және отырып жұмыс істеумен байланысты екендігін ұмытпау керек дейді спорттық кардиолог Франсуа Каре. Өміріңізді Facebook-сіз елестете аласыз ба? Кең көлемде зерттеу жүргізген Стэнфорд және Нью-Йорк университетінің ғалымдары бұл сұрақтың жауабын тапқандай. Wired газетінің жазуынша, мамандар бір ай бойы өз аккаунтынан бас тартуға дайын 2844 қолданушыны тауыпты. Қатысушылардың жасы 18-ден асқан, әрі Facebook-ке күніне кем дегенде 15 минутын арнайды екен. Сынақ жұмыстары Facebook әлеуметтік желісінен уақыт бас тартқан адамдардың зерттеу кезінде саяси білімі төмендегенін анықтады. Демек, Facebook-ты қолданушылардың дені ақпараттың көзі ретінде пайдаланады. Желіні қолданбаған азаматтардың газет оқымайтыны мәлім болды, деп жазады мақала авторы. Орташа есеппен алғанда, әрбір қолданушының бір сағат бос уақыты пайда болыпты. Ал әлеуметтік желіні белсенді қолданушылардың бос уақыты бұдан екі есеге көбейген.